Өндіріс ошағының негізгі атқаратын жұмыстары алып қажетсіз тракторларын күрделі жөндеуден өткізу. Осы орайда заманауи озық технологияларды тиімді пайдалану нәтижесінде нарықтан өз орнын тапты. Тапсырыс берушілер тарапынан да сын жоқ. Өйткені жөндеу цехтарына әбден тозығы жетіп кіргізілген ауыл шаруашылық техникасы бір айға жетпей қатарға қосылады. Уже 7 лет на базе ремонтного завода. Біздің технопаркте бұрынғы ауыл шаруашылығы техникаларын жөндейтін зауыттың тәжірибелі мамандары жұмыс істейді. 7 жылдың ішінде олар жүздеген шәкірт тәрбиелеп шығарды. Касимсот тракторларының кез келген маркасын жөндеуге қауқарымыз жетеді. Қосалқы бөлшектерді Ресейден алып тұрамыз. Жетіспегенін өзіміздің токарлар жасап шығарады. Сондықтан сұраныс көп. Көрші солтүстік Қазақстан, Қостанай облыстарының ауыл шаруашылығы құрылымдарымен де жұмыс істейміз. Оған қоса светоиондық шамдар мен лампалар шығарамыз. Нұрсұлтан, Көкшетау мен Атбасар қалаларының бірнеше көшесінде біздің лампалар жарқырап жанып тұр. Аумағы ат шаптырым цехтардың ішінде жұмыс қызу жүріп жатыр. Әр станоктың жанында өз ісінің шеберлері. Солардың бірі 30 жылдан астам еңбек өтілі бар Манат Қозыбағаров өз ойын ортаға салды. Баяғыда үлкен завод болған осы жөндейтін. Бүкіл Советский Союз болған бәрісі жөндеуге әкелетін. Сосын қазір 14-ші жылдан после как агрофирма ТНК алғанда қазір завод көтеріліп жатыр. Бір айында қазір 10 шақты трактор жөндейміз. Осы мотор деген коробка масты сон бәріксін жөндеп жатырмыз. Запчас бәріксі дайын, қазір бәріксі снабжение жақсы. Жалақысын уақытынша төлеп жатыр. Өткен жылы Атбасар ауданы бойынша өндірістік тапсырманы артығымен орындап шыққан технопарк ұжымы сапаға баса назар аударып отыр. Қалымбек Мұхамеджанов, Азамат Бекмағамбетов, Алмас Садуақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Атбасар ауданынан.